аға, енді мына сұрақтарға көшейік. Мына жаңа өзеннен бір сұрақтар қойып жатыр да. Ассалаумалейкум аға, қалыңыз қалай, жұмыстарыңыз қалай? Ағаға сұрақ дейді сізге. Әрбір адам күнделікті намаздан, құлшылықтан басқа не оқу, не істеу керек? Иманын күшейту үшін, соның ішінде аққулар мен сұңқарлар қасиеттерін ашу үшін. Мінекей, бұл туралы мен енді 12-13 сағаттай осындай өзімнен өзім отырып, мына не арқылы бір әйтеуір радио тауып алдым да жазатын, жазып мына фейсбукке, мына мойымер поштаға салдым. Яғни ол уағыз бар, не істеу керек, қандай болу керек дегенде, енді қысқаша айтып келгенде, бұл мына біздің қазіргі масхабтық тұрғыдағы болған ол міндет керек. Сен бес уақыт намазың керек, сенің күліге пайғамбардың сүннеттерің керек, құрандығыңда, бірақ адам иман күшейту үшін ол деген жеткіліксіз. Біз өзіміздегі бар иманды ғана масхаппенен тазарта аламыз. Біз тегіміз ғылымдан жаралдық қой. Имансыз адам болмайды. Иманменен келеді, бірақ соны жоғалтып алады да, біз масхаб арқылы осы біздің жасаватқан қазіргі ұстанымыздар арқылы біз соны тазартамыз бұрынғы, бірақ ол ешқашанда саған иман өзі іздеп келмейді. Иманды іздеу керек. Оның енді тағы енді оның тағы да бір жаңағы несі жоқ, мынау осылай жүрсең бәрің иманды боласың деген. Әр адам иман жеке жеке іздейді. Иманды күшейту керек. Күшейту үшін, өйткені ол үшін мына аян көре білу керек. Мінекей, аянға жалғану керек та, Құдайдан сен тапсырма алу керек. Сондықтан енді ол, иә, соны көрдің бе? Ол не істейтін дегенде, мысалы менің көп істерім шариғатқа қарсы. Иә, қазір мен көп істерім шариғатқа қарсы да, өйткені мен баяғы аталарымның жолымен дәуірші боп қаңғып жүрмін. Шариғат бойынша мен осы бала шағаның қасында отыруым керек. Ағайын туғандарыммен ажыраспай отыруым керек. Мінекей, солай болу керек. Ал енді мен оны сосын жұрттан мына Құдай тамақ деген, мысалы мен оның біреуін де істей алмаймын. Оны істейтін болсам мен өліп қаламын, шынымен айтқанда. Мен уланам. Мен жұртпен бірге тамақ іше алмаймын. Мен жұртпен бірге жүре алмаймын. Мен жұртпен бірге ойнап күле алмаймын. Мінекей, содан кейін мен көп нәрсені көре алмаймын. Ал осының бәрі неге? Ағайын туғаннан ажырау ғой қоғамнан. Шариғат оған қарсы. Сондықтан біз шариғатты бірақ біз ешқашан да бұзбаймыз. Арам жемейміз, ешқандай бір арам сөйлемейміз, біз намазымыз келгенше, шариғатшылар біздің көп имандарға мен айтып көрдім, біздің жасаған құлшылығымызды олар орындай алмайды. Жақсы, мына иманды күшейту үшін сосын аққу сұңқарларды қасиетін ашу үшін не істеу керек? Сондықтан аққу сұңқарлардың қазір көбісі 90% жүректері қайтадан жабылып қалған. Жалпы қалғанда енді оның арасында уақытша тұр ғой. Негізі мына ауылдан белгі алғандар ол қайтадан Құран дүние жалғанады. Құран дүние жалғану керек. Яғни кез келген аққу сұңқар Құран арқылы тіптен Москвада тұрған Иванов Петровтарға сырқат белгісі алып беретін дәрежеге жету керек. Сосын Құранның өзін қазіргі біздің қазіргі осы 9 аққуымыз сұңқар деп жатыр ғой, оның ішінде менің маңымда жүргендердің өзі 3-4-ау ақ, бірақ солардың өзі мына 3-ші дәрежелі 4-ші дәрежелі үннен аса алмай жатыр. 5-ші дәрежелі үн андасында шығады. Бұл да бір музыкалық қабілет сияқты. Сол кезде мына біз енді Құдай қаласа Құранның 7 үнменен бата шығаратын болсақ, ол кезде шынында үлкен бір хикметтер басталады. Өте терең мағыналы сөздер шығады. Бұның қағидасының бәрі бар, ата жол жазбасында жазылған, бұның бәрі жаңа айтылған, бұның қайталап жұрттың несін уақытындала бергенде дұрыс емес. Бұл бар қазір, осы уақытта жазылды. Екінші сұрақ, әрбір дене мүшемізге кірген жабысқан қаралықты қалай тазартамыз дейді, тазалаймыз дейді. Не ішу керек, не жеу керек, қандай ем жасау керек, оразадан басқа. Аталардың суына түсу немесе не ішу керек дейді. Дұрыс, енді бұл әркімнің тағдыры әртүрлі да. Сосын сол мынау жүктелетін қаралықты өткен қасиетіне байланысты. Қазақ халқында бәрімізді айналғанда әулиелердің біз ұрпағымыз ғой. Бұтағымыз біздің мына ұрудың басында тұрған әулиелер ғой. Сол қай рудан тарасақ, сол ұрудың әулиелігінің ұрпағымыз жеті атаға жалғанымыз керек. Сондықтан әрқайсының өзінің бөлек-бөлек бір өзінің несі болады. Бірақ жалпы енді бүкіл қазаққа, мен жалпы бүкіл тіпті әлемге осы ата дәстүрін осы меңгерсін бірінші қағида не? Мынау дәрет пен киім. Біздің киіміміз қазіргі осы ата дәстүрдің қазақтың киімі ең тақуалықтың жоғарғы дәрежесінде. Мына бас киімнен бастап әйелдердің орамасы, кимешек кию, мәсі кию, осылардың бәрі міне, бұны
Осыны қайталаймыз. Сонда біз мына есімімізді тұншықтыруымыз керек. Біз есімімізді сыртқа шығармауымыз керек. Яғни сыртпен байланысты өмір біздің өз мысалы жалаңыш жүрсең, сен бір жерге түкіріп кетсең, сол түкірігің арқылы саған өзің ана ақпарат жинап тұрасың. Бір. Екіншіден енді адамда оң қол, сол қол бар. Біз екі тағдыр, маңдайымен үш тағдырымыз бар. Үш түрлі тағдырдың сипаты бар. Осы үш тағдырым болса, бел арқылы біз жалғанып тұрады. Ол тағдыр тауысын, жаңа өткенде айтқан қан мына су көзінен өту керек. Су көзінде көбісінің өрістерінде қарғыстар бар жапсы жүрген. Соның мына су көздері мысалы Алматыда Әлмерек ата бар, Бекет атаның су бар, сондай-сондай бұлақтардан басынан су көзіне өту керек, бұлақтардың көзін көбейту керек. Бұл бір екінші қағида. Міндетті түрде судан өту ол екінші. Сосын енді мына ордалар арқылы енді онымен де адамы тазарып болмайды. Өте ішкі дүние, ет пен терінің арасында құрттар бар, ішкі дүниедегі қарғыстар, осылардың бәрін қарғыс не дейді? Осы қарғысымыз бар. Айналған жасаған күнәміздер, осы не істен Құранда айтқан ғой, бәрін дүре соғыңдар деп. Осы мына бізге қамшы ұстайтын мына бақсылар көбейтуіміз керек. Мына ордалардан сол қамшыменен соны тез жеңіл, сен мысалы 10 жыл бойы намаз оқып ақталатын нәрсеңді 10 күннің ішінде құп шығуға болады да. Бірақ құп шыққан ол көлеңкен, ол сен жоғалмайды, сен өзіңдікі, соны өйткен қайттан өзің қортасың соны. Айналып кеп өзіңе соғады, соны қортасың, дене қызуың көтеріледі, қайттан сол аурумен ауырасың. Осы қағидаларды сақтап, әр адам өзі қазір мынандай шығып жатыр, біз енді бақытты мемлекетке айналамыз, мәңгілік ел деген осының бақыты ғой. Бақыт дегеннің не екенін түсіну үшін ақыл керек та. Ақылсыз адамды бақыттысың деген ол ақымақтық та. Енді қазір жағдайда осы бақыт деген не? Дүниенің байлығы, бәрі айту, машинесі бар, несі бар болса мен бақытымын дейді да. А шындығында қараған кезде, егер де оны салыстырмалы түрде, менде дым жоқ, ең кедей менмін да. Мен садақа алушымын, кедеймін шынымен. Пәтерде жүрім, өзімше қаңғып осы не істеп жүргенімді дейді, ағайын туғанда дейді. Ең кейін бірақ, ең ақыл тұрғысына алғанда ең бақытты адам менмін да. Мен елбасының өзінен менің бақыттымын. Себебі неге? Өйткені мен Құдай жақсы көреді да. Оны өзім сезем. Мен Құдай жақсы көретін болған, мен ештемеге мұқтаж емеспін. Мінекей. Жақсы, үшінші сұрақ. Ағаның жазған, шығарған кітаптары бар ма? Бар болса сатып алайық деп едік дейді. Және де Құрандағы сандар туралы айтса, интернеттегі жазбаларын кітап қылып шығарса, керек адам алар еді. Бұл енді осынан бір 10 шақты жыл бұрын мына Ақиық Батсау деп бірінші кітапты шығарып, өзіміз қаражатымызбен Құдам көрсетіп, Садық Сайын деген әйтеуір сол кісі көмектесіпмен сонымен редакторы болды әйтеуір. Тарату өте сонда түсіндім кітапты ол кезде дұрыс оқылмады ма, тарату өте қиын болды. Жұртқа тегін таратты, жалынатын болдық. Тегін берсең әр жерге тықсап кетеді. Сосын шамалды болса айтып, ақша қостық неғасың деп. Сонымен екінші кітап шығардым, Ақиқат Бастауы деген. Ол екі кітаптың өзінде де ақырында мына Құлмұхамбет Қызылорда әкім болып барған кезде оны қудалап түптен мәке дүкендерін алдырып тастады. Бізге ол кітаптарды саттырмады. Өйткені неге? Ол тіркелу керек дейді да, масхабтан да анау не. Ал масхаб қайықтан тіркеледі біз оны сынап отырсақ. Оның біліміне ақылдарын сыймаса. Оның ғалымдарының ақылдарына енбейтін нәрсе етіп біз жаздық. Ендіге ол масхабқа ол қалай тіркелмейді. Сосын да осындай қиындықпен мен бұның бәрін тастадым да, сосын қазіргі мынандай файл түрінде қағаздар ғана қып, осы мына Дулат Исабеков бар, Мұхтар Шаханов бар, бүкіл Алматыда бұрын тұрып, сол қай жерде қандай не соларға мен қолдап тарататын тұғым. Сөйтіп білмеймін мен, сөйтіп бір соны 3-4 жыл осымен айналыстық. Жан жаққа осындай файлдармен жүріп, сөйте сөйте барып, әйтеуір мына сайтты ашуға соны елбасының өзі рұқсат берді. Өйткені мен 7-8 жыл күні соңымда жүрді, оны істеткізбеді. Соны елбасының, оған да рахмет, Нұрсұлтанымыздан соны тимеңдер деген хабар келді дейді. Оны біз бірақ әруақтарын естіп отырмыз ғой. Тиіспеңдер деген бұл ата жолына келіп. Сонымен айналып келгенде қазіргенде осы мына сайтты Ерлан деген жігіт әйтеуір өзі мойнына алып, әйтеуір қаражатында не қылып отыр. Мына осы түсірілімді мына Айболат сен алып отырсың. Айналып келгенде оны мен немен шығаратын, қалай шығаратын менде ешқандай біреу шығара қояйын деген бардан келсең онда мүмкін мен. Тіпті мені соны өзің сен алып тұрып болып соны ала қой деп айтар едім де, маған мақсат оның бір пайда көру, халық соны оқу керек. Оқитын болатын болса, шығарамыз дейтін болса, онда жиналсын халық несін. Бірақ мен өз басымда ол қаражат та жоқ, оған үкімет оған қарап жатқан да жоқ. Қазіргі біздің осы екеуінің арқасында сайт арқылы мына әйтеуір Фейсбук арқылы халыққа өзі таныстыруға тырысып жатырмыз. Жақсы. Төртінші сұрақ аға. Қазақтың жерінде жатқан әулие аталарымыздың киелі рухтардың қай жерде жатқандары туралы мәлімет керек еді.
Солар туралы айтса, және қандай ем-шипа бар сол жерлерде дейді. Міне бұл өте бір жақсы сұрақта. Кешегі мына ел биліктің жиналысы болды ғой. Сонда елбасымызға бір дұрыс ақпарат бермеген ба? Сырттағы мынау осы арада тұрған мына әбілес ұрпақтары ғой. Мына әкімдер кез келген бір мына құлақпаған қабырларды түзетіп, соны бір саркальный место қылып деп елбасымыз тыйым салды ғой. Бірақ айналып келгенде бүкіл қазақ халқындағы бізге қазіргі қажетті рухани қуаттардың бәрі жасырын жатыр. Ол ашылған жоқ. Ол жерде ондай ол қуаттардың бәрі көздер ашылған кезде біз мынандай жоқшылықта өмір сүрмейміз. Біз мынандай аурулардың бәрі өзін өзі кете бастайды. Мына мәңгүттік, қарғатқан мына терроризм, мына қауіп қостардың бәрі өзін өзі жоғалады. Өткен неге? Бізде мына ақтың үлесі көбейеді. Мына жанды ұрпақтар өмірге келе бастайды. Бірақ ол оны аштырмауға осы іблістің ұрпақтары үлкен күресіп жатыр қазір арада. Бірақ енді осы рухани жаңғыру деп қазір дұрыс енді біраз бұлдап жетістік қой, енді жақсы істер аттан. Бірақ кеше мына кейік атамыздың басын жерлетті, денесін таба алмады. Абылай хан атамыздың мына Астананың түбінде тұр, оған ешкім қолын қойып жатқан жоқ. Кенесары хан атамыздың басы алынбаған, ол да жатыр. Сол сияқты алаш бабамыздың есікте жатыр. Ізбір анамыз осындай тіптен отырар кітапханасын күзетіп қазақ бабамыз жатыр. Бізге мына созақ бабамыздың басын көтер деп еді, ол да жоқ. Өйткені яғни ел билік жаңағыдай мынандай шешім шығарғаннан кейін оған кім қол қояды қазір? Барлық қуаттар сол бабалардың өзінің сатысымен көтерілу арқылы болады. Енді қазіргі ем-шипа береді. Енді ем-шипа туралы қандай жерде қандай? Мен қазір 80-нің ішіндегі 80 ба, бір 100-ге жуық әуелдердің тізімін жасадым да, сосын қай жерде адамның мына мысалы Қорқыт атаның басынан барғанда қандай адамда мына жүйке жүйесіне, қандай ағзасына, қандай несіне қуаттар енеді. Сол сияқты мынау қазіргі осы Қабанбай батыр деп Астананың түбінде не батыр? Негізі Қабанбай батыр емес, өзі Ақбарақтан Ақбірен әулие жатыр өзі Қара Қыпшақ қауымынан. Сондықтан тек ұқсас дегенде айменен, жұлдызбен байланысты ма, аймен байланысты, осылардың бәрін мен тізім жасадым да, бірақ оны қарап отырсам, мен енді қазір бақылап отырмын, енді көп оқып танысып отырамыз. Бұны қажет етіп отқан қазір ел билікте жоқ. Бұны қажет етіп отқан халықта жоқ. Біз қазір өріліп баратырмыз. Бұны осындай енді сұраушылар бар ғой. Түбі біз енді ол сол мұқтаждыққа келеміз. Сол кезде мен сол ұсындым, Қызылордаға да ұсындым. Паспортын жасайық дедім да. Мына Қорасан атаның басын ғана жазып. Болашақта болар енді Қызылорда. Болашақта болады. Бірақ ол үшін енді оған енді атүсті бұның бәрін емес, ол үшін біз мына қазір ақусыңқаларды көбейтуіміз керек, соны түсіндіруіміз керек. Бұл нағыз әлемге, егер де біз осындай қазір бір 100-200 әулиенің несін басындағы емшипаны біз алып не болсақ, қазақ халқы түсінбегенмен мына орыс халқы лап қояр еді да. Олар өйткені бұл жағын өте түсінеді, жақсы түсінеді. Қандай емшипа береді дейді жаңағы әулие жерлер? Оны әулиелер бүкіл, иә, бүкіл сенің анау адам жаратылғанда қай жеріңде қандай жетіспейтін нәрселердің бәрін соны әулиенің басына алуға болады, рухани тұрғыда. Мына сұраққа айтпай кеттіңіз ау деймін. Сандар туралы, Құрандағы сандар туралы. Міне енді бұл Құрандағы сандар деген айналып келгенде баста осы бүкіл әуелде Құдай сөз болды дейді, жаратылыстың басы сөз болды, сөз Құдайда болды дейді. Жалпы айналып келгенде қазір кеше мына Құранның өзінде мына сүренің алдында сан тұрады, енді аяттың артында сан тұрады. Осының өзінде мәні бар екі түрлі. Інжілде керісінше тұрады, Інжілде алдында тұрады, аяттың алдында тұрады. Осы санның өзінің мәні сан деген сөз. Сондықтан Құран неге жоғалмайды? Өйткені оның сан жоғалту емес. Мысалы Бақара сүре 286 аят па? Сол аят ешқашанда жоғалмайды. 86 деген нөмір. Сөйтіп тұрып енді біз аятты өзгерте береміз. Біреу былай аударады, біреу былай аударады. Арабтар мүмкін үн қосуы да мүмкін. Сол кезде ол өзіне өзгеріп кетті аят. Бірақ оның саны тылсында тұрған ешқашанда оған біз өзгертуге біз ешқандай шамамыз жетпейді. Бір қасиетті бір арамызға елші шығарады да, ана санның білімін түсіндіре қояды. Қазіргі енді бұрын кезде мысалы сан туралы сандуат сарайды қазақ халқында сан туралы білім болған. Біз сан арқылы сөйлесе білгеніміз. Сол сан білімді әр заманда жетілдіріп отырады. Соны оның пайғамбарымыз былай деген: әр бір атау сөздер 100 жыл сайын ұғым өзгертіп отырады деген. Яғни ойын өзгертіп отырады. Қазір біз сол заманға келдік қазір. Міне көрдің бе, мынау Әбжатпенен, Тағнимен ізденушілер көп. Бірақ бүгінгі заманға сай кешегі бір санның ұғымыменен бүгінгі бір санның ұғым бөлек. Міне осы бір құпия қазір білім бар, бірақ біз білімді қазір бұны пайдаландағы сандар туралы
Ол ұзағаң мөй деймін. Енді мынандай. Айту үшін оны үлкен тақырып, оны ашу көрек. Ашқан мен де қазір, мысалы қазір ол құпияны біз айтпаймыз. Себебі неге? Мен мына Құранның, қазір бүгінгі заманға сай Құранның сүрелерінің аттарын қазақшылап шықтым. Оны арамыздан сұрап. Мысалы Ниса сүре деген не ұғым бар? Оны санға байланысты ғой. Сол сияқты тағы да ойымда бір 10-ға дейін 10-15 санға бүгінгі сан ұғымдарды жазамыз. Мысалы 1 деген, 1, 2 деген, 2, 3 деген, үстік, 4 деген, төстік қазақта бар ғой. Мысалы 11 санды. Осының ұғымы қазір өзгерген. Қазіргі заманның 2-нің ұғымы бөлек, 3-тің ұғымы бөлек, 4-тің ұғымы, яғни кеңіді. Яғни біз сөз қосуымыз керек. Сондықтан бұның не қазір бізге бұл қарсылық қайдан пайда болады? Өйткені халықтың бәрі көбісі мына қазір араб масхаппен неған кезде пәлен сөйлесе арабта бол бір деген деп біз анау ескі заманға жетіп барамыз да ана қатындар сияқты ерген жібін деген құран аятына сондықтан біз қазір мына ата жолын дәстүрін әруақтардың осы сөйлейтін құдайдың хабарына біз мойынсынатын осындай ғалымдар пайда болмай біз осы мойынсынатын ел билік осындай бір қауым пайда болмай бұл құпияны ашқан ол ұрланады оған қарама қарсылық пайда болады да алла жетілем дегенше сондықтан құпияны аша да беруге болмайды.